Сайрам ауданында құрылыс жұмыстары қарқынды жүруде. 2018 жылы 1,5 миллиард теңге бөлінген екен. Нәтижесінде 5 нысанның құрылысы жүргізіліп, оның 3-і пайдалануға берілген. Ал 2019 жылы өңірді дамытуда жаңа нысандардың бой көтеруіне бюджеттен 3,8 миллиард теңге бөлініпті. Ауданда бүгінде атқарылып жатқан құрылыс жұмыстары жайлы толығырақ әріптесім баяндасын. Сайрам ауданында құрылыс жұмыстары тыңғылықты, әрі өз уақытымен жүргізіліп отыр. 2019 жылға қаралған 3,8 миллиард теңгеге 8 нысан құру жоспарланған. Атап айтсақ, 2 нысан республикалық бюджеттен бөлінсе, қалған 6 нысанға жұмсалатын қаржыны жергілікті бюджет қарастырып берген екен. Құрылыс жұмыстары қазір басталып та кеткен. 2018 жылы республикалық және жергілікті бюджеттен 1,5 миллиард теңге бөлініп, 5 нысан құрылысы басталған болатын. 3 нысан құрылысы 2008-ші пайдалануға берілді. 2 нысан 2019-ға өтпелі болып, биыл құрылысы жүргізілді. Жалпы 2019 жылы республикалық және облыстық бюджет есебінен 3 миллиард 800 мың теңге бөлініп, қазіргі таңда 8 нысан құрылысы жүргізілді. Оның ішінде 5 мектебіміз бар, бір спорт нысаны бар құрылысы. Және мынау ауданымызда ауданның бюджет есебінен музей құрылысын салып жатырмыз. Негізі ол 8 нысан 3-і биыл пайдалануға тапсырылады. Қалғандары 2020 жылға өтпелі. Жалпы екі мектеп, жаңа мектеп салынып жатыр. 600 орындық екі мектеп. Қалған 3 мектеп қосымша құрылыстар. 300 орындық екеу, 200 орындық бір мектеп. Сайрам ауданында адам саны көп болғандықтан балалар білім алып жатқан мектеп үш ауысымды білім ошағына айналудың аз-ақ алдында тұр. Сондықтан бүгінде мектептерге қосымша корпус салу мықтап қолға алынған. Соның бірі Ақсу кент ауылындағы нөмірі 5-ші Максим Горки атындағы мектеп жанында салынып жатқан 300 орындық оқу корпусы. Құрылысшылардың айтуынша, құрылысы қарқынды жүріп жатқан мектеп корпусы жаңа оқу жылында пайдалануға берілмек ниетте. Биылғы жылда Горки мектебі деп аталады, 300 орындық оқушыға арналған. 18-ші жылы басталды. Сметалық құны 942 миллион 871 мың теңге. Жеңімпаз болып Шымкент құрылыс мекемесі ұтып алды. Қазір мен құрылыс көріп тұрғандарыңыздай, құрылыс жалпы жобадан графиктен артық келе жатыр. Қазір 112 адам жұмыс істейді. Бұл әрине аздау етеді. Қазіргі біздің жұмысымыздың нормасын сол сай. Ал болашақта одан да адамды көбейтеміз. Оның үстіне құрылысшылар жергілікті жерден алынған бәрі. Өзіміздің мынау Сайрам ауданының жігіттері. Одан кейін жұмыссыздықтан 12 адам алдық. Бізге направлениемен келе жақ жіберілген оларды жұмысқа толық орналастырдық. Келем деушілер болатынбыз, жұмысқа қабылдаймыз. Жұмыс бар бұл жерде. Сондай ақ дәл осы ауылда нөмір 61-ші Титов атындағы мектепте орналасқан. Мұнда да сол мәселе, балалар мектепке сыймауда. Сондықтан 300 орындық оқу корпусы салынып жатыр. Ауа райының құбылмалылығына қарамастан құрылыс жоспарға сәйкес жүргізілуде. Жалпы сметалық 574 миллион. Оның ішінде биылға қаралғаны 200 миллион. Облыстық бюджеттен беріліп отыр. Сол облыстық бюджеттің есебінен қазіргі ақпан айында 20 миллион орындалды берілген. Енді наурыз айында 20 миллион берілді, оны орындадық. Құдай қаласа, қалған ақшаны жылдың аяғына дейін орындап шығамыз. Тоғжан Нарбай, Ғалымжан Мамытов, Айға қоғамдық телеарнасы.